құрметті қонақтар, ұстаздар, ата-аналар мен оқушылар. Сатылай кешенді оқыту технологиясы заманауи білім берудің кепілі атты республикалық 5-ші форумның аясында өткізгелі тұрған тілім менің тірлігімнің айғағы атты 14-ші республикалық ауызша командалық олимпиадаға қош келдіңіздер. Тілім менің, мен өзім деп мақтанам. Басқа тілдің тарих сыры жатмаған. Туғаныма мен дағы қазақ болып, ана тілім, арын менде, барын менде мақтанам. Тіл арқылы ұғынамын, түсінем. Сыйласамын үлкен менде, кішімен. Тіпті жауға қарусызда шығалам, ана тілім, құдіретті күшіңмен. 14-ші республикалық ауызша командалық олимпиадаға келген мектептердің командаларын қарсы алайық. Астанада алғаш рет сатылай кешенді оқыту технологиясын өздерінің балабақшасына енгізген тәрбиешілер мен кішкентай бөбектерімізді қарсы алайық. Халқымыздың аса бай рухани қазынасы туған ана тіліміз. Ол әрине қазақ тілі. Қазақ тілі өзінің даласындай кең әуезді шырайлы тілі. Қазақ сөзі қашанда даланың қоңыр желіндей аңқылдап еркін есіп тұрады. Қазақ тілінің пиясы мақамы, домбыраның күмбір аққан сазындай, әдемі сазды шырқап салар әніндей. Мінекей, біздің де төл технологиямызды дамытып, жан сезімді оятатын, оны үнемі асқақтататын өзінің әнұраны бар. Сөзі сатылай кешенді талдау технологиясын меңгерген Нұрша Алжанбайқызының шәкірті Қойшиева Әсемдікі, әні Сейдолла Бәйтеректікі. Қазақ тілі әні. Уважаемые коллеги, уважаемые участники сегодняшнего праздника, уважаемые гости и педагоги, которые создали этот большой праздник. И, конечно, Нурша Забаевна. От имени президиума нашего главного Малой академии наук Республики Казахстан, от его президента Купчишина Анатолия Ивановича, он является бессменным нашим президентом, он академик, он доктор физико-математических наук, ядерщик и человек, который очень хорошо понимает проблемы, которые связаны с тем, чтобы ребятишки могли высказать свое «я». Вот от членов всех президиума, всех, от меня лично, от президента, от вице-президента Валентины Федоровны Грищенко, я поздравляю вас с началом этой 14-й по счету Олимпиады трехязычия. Ребята, вы даже не представляете, какое громадное количество детей в Казахстане объединяет Малая академия наук. Почему? Потому что в ней разные направления. Все направления важные. Но я вам хочу сказать, если люди не знают своего языка и забывают свои традиции, эти люди теряют себя как государство. И очень много таких государств на земле уже потеряно. Вы же – это те люди, которые несут не просто знание казахского языка, не просто знание, вы несете культуру казахского народа. Ребята, вы делаете громадное дело. Почему? Потому что говорить по-казахски, вот я прошу прощения, я стесняюсь, потому что говорить по-казахски правильно очень трудно.
Но вы-то говорите прекрасно. Вы так прекрасно читаете стихи. Вы так замечательно рассказываете о своем крае. Вы так замечательно своим языком выражаете свои чувства, потому что вы становитесь гражданами нашего громадного государства. За вами будущее нашего государства. Наш язык, казахский язык нашего государства, он должен прозвучать так, чтобы его могли понимать так, как сейчас понимают английский, или там русский, французский или немецкий. Это очень красивый язык и очень сложный язык. И вместе с тем у вас есть замечательный человек, которого надо назвать первоучителем, потому что создала такую необыкновенную систему обучения, когда за 10 уроков, которые я прослушала у Нуршазбаны, всего 10 уроков, ребята, я стала свободно читать на казахском языке, говорить не могу. Вы представляете, какую ценность вы держите сейчас в руках? Уважаемые педагоги, я обращаюсь к вам. Выше звания учитель на земле не существует, потому что учитель, позволь смиренно преклонить колени. Так сказал наш русский писатель. Он преклонялся перед учителем, который дал ему возможность узнать русский язык. А у вас учитель, который дает вам возможность не просто узнать, а тайны этого языка, красивейшего языка, многогранного языка, перевести который, вот «Путь Абая» я читала, но когда я услышала перевод девочки 11 класса, когда она защищала научный проект Малой академии наук, перевод ее, описание степи, описание жизни казахов, это совершенно другое, потому что переводила девочка, знающая литературный казахский язык. Поэтому перед вами море неузнанного. Вы будете все больше и больше становиться гражданами своего государства. Вы будете лучшими в этой стране. Почему? Потому что вы несете культуру языка, культуру всех основ. Все учебники написанные, они будут написаны правильно, если правильно изучат язык. Язык народа, который когда-то был только бытовым, а потом литературным, а сейчас международным. И я всех вас, и учителей, и ребят, которые сегодня будут защищаться здесь, отстаивать, я вам желаю подниматься по ступеньке. Сегодня каждый из вас займет ту ступеньку, до которой он добрался. Не отчаивайтесь. Даже та ступенька, которая первая, ведь эта ступенька дает вам возможность войти в храм, значит, вы уже победители. И носите это имя победителей республиканской, 13-й, 14-й, извините, я на 13-й была, 14-й республиканской конференции, олимпиаде, на которой вы участвуете как все равные, и малыши, детский сад, и взрослые. Вы все одинаково сейчас граждане, представляющие нашу страну. Я всех вас с этим поздравляю, желаю вам успехов. И будьте уверены, все члены жюри вас очень любят и очень
хотят, чтобы вы выступили хорошо, а вы не волнуйтесь. Смотрите на членов жюри и понимайте, они такие же учителя, они так хотят, чтобы вы были лучшими. Успехов вам и всего вам. Үлкен рахмет сізге, Наталья Ивановна. Қазақ тіліне байланысты айтқан жылы лебізіңізге. Келесі сөз кезегі Білім және ғылым министрлігінің өкілі Абуов Жаңабай Серікбайұлына береміз. Сәлеметсіздер ме, құрметті қонақтар, құрметті ұстаздар қауымы. Бүгінгі мынау мерекелеріңіз құтты болсын. Балалардың қуанышы, балалардың осындай жемісі бұл барлығымыз үшін той, мереке, қуаныш. Осы мерекелеріңізбен өзімнің атынан және Білім және ғылым министрлігі, Білім беру департаментінің атынан құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бірінші оқушыларға айтатын тілегім, құрметті бүлдіршіндер, балапандар, сіздер бүгінгі олимпиаданың нәтижесі қандай болса болсын, сіздердің барлықтарыңыз жеңімпазсыздар. Енді бір жағынан әзіл ретінде айтады, бірақ мен өзім айтам, бұл шындық. Дүние жүзінде екі түрлі мамандық бар дейді. Біреуі ұстаздар және қалғандары дейді. Осы балапандардың осы жерге жеткені барлығы ұстаздардың еңбегі. Басында Нұрша Алжанбайқызы, сіздің еңбегіңіз, осы еңбектеріңіз жана берсін. Осы тірліктеріңіз еліміздің, халқымыздың игілігі үшін әрі қарай жалғаса берсін. Рахмет. Әділеттен жаралған жамбысыздар. Санжар деген баланс мен боламын, бәйгедегі қолындай шауып тұрған. Шыр етіп туысымен адам болдым, жыл сайын өсіп толып өрлеп қондым. Тоқтай тулап бойда бір мінім жоқ, сатылай кешен сайысына келіп тұрмын. Ойдан қашқып тұрған мен боламын, жалан тобының мүшесі Оспан Чекалияк бар Нұрланұлы. Білім мұхит мектеп оның кемесі, ал болашақ аялдама келесі. Егеменді елім менен біргемін, келешекте білімді